Ё-моё, ай, көмектесіп жіберіңдерші. Айбай, ой, аяғым, ай, ей, ой, киіндіріп ұшырдың ғой сен мені. Ей, көмектесіп жіберіңдерші, балалар, шоколадтарымды, айбай, киіндірім бәрін. Инстаграмда көргенмін. Да? Иә. Шынымен көрдің ба мені? Атың кім сенің? Аяру. Аяру. Менің есімім Қанат. Балалар, бұл шоколад сендерге, алыңдар, алыңдар, ал, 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 ала ғой, саған бұлар. Кел, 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 шоколад аламыз, келіңдер. Балалар, ұнады ма сендерге киімдер? Араларында маған тіркелгендерің бар ма? Инстаграм, Тиктокқа тіркелген адамға мен 50 000 теңге беремін. Мен де 50 000? Иә, кәне, тіркелші, кәне. Машалла, тіркелген ғой, достар, тіркелген. Тіркелген үшін балалармен бөлісуге дайынсың ба? Иә. Точно? Точно. Точно дайынсың? Иә. Неге жылап жатсың? Ей, кел, жыламай қой, құрсын. Бере бер, бір біреуден, бір біреуден бере бер балаларға. Тіркел, лайк, подписка қойыңдар. Сосын ақша ұтып аласың.